тікұшақ апатынан қаза болғандардың балаларына жәрдемақы төленеді. Олар кәмелет жасқа толғанға дейін қаза тапқан қызметкерлердің жұмыста алып жүрген жалақысы мөлшерінде ай сайынғы жәрдемақымен қамтамасыз етіледі. Бұл туралы Төтенше жағдайлар министрлігінің ресми өкілі Руслан Иманқұлов хабарлады. Қаза тапқандардың отбасыларына жан жақты көмек көрсететін болады. Ритуалды қызметтерге жұмсалатын барлық шығындар қаза ве құтқару есебінен жүргізілетін болады. Қаза тапқан қызметкерлердің отбасыларына, отбасыларындағы балалар кәмелеттік жасқа толғанға дейін қаза тапқан қызметкердің жалақысы мөлшерінде ай сайынғы жәрдемақымен қамтамасыз етілетін болады.